Керімбекова, әнші, лирикалық әндердің орындаушысы, Алматы қаласында туып өскен, Серпер сыйлығының лауреаты. Эфирде жаңа күн таңғы ақпараттық танымдық бағдарламасы. Бүгінгі студиямыздың қонағы әнші Ақбота Керімбекова. Иә, қош келдің Ақбота. Қош келдік. Таңды қалай қарсы алдың бүгін? Керемет, керемет көңіл күйде. Сіздің бағдарламаңызға келдік. Иә. Ақбота, мына кейінгізде сені сахнадан жиі көрмейтін болдық. Мен негізі о бастан көп шыға бергенді онша қаламаймын. Өткен сағындырып елді. Жақсы жаңалықпен, жақсы әндермен андасына бір шығып. Жаңалық болған кезде дейсің. Иә, әйтпесем бет алды, ән шекемін деп, анда да жылтыңдап, мында да жылтыңдап көп шығарамын, аса ұнатпаймын. Кімдермен жұмыс істеп жатсың, қандай композиторлермен, жаңа әндер жазылып жатыр ма? Қазір, иә, жаңадан әндер жазылып жатырмыз. Көбіне Ғазизхан Шекербековтен қазір жас сазгер бар, Ізбасар деген жігіт. Өнердегі әндеріміз, солардың әндерін қазір шеймен жазып жатырмыз. Мына сенің кейбір әндерің мысалы өңделіп жазылды ғой, заманауи нұсқада жазған жоқсың ба кейбір әндеріңді? Сол біраз сынға ұшырағанын да білеміз. Лирикалық әндерді кішкене әуенін тездетіп жазып жіберген. Сол сынға сен өзің қалай қарайсың негізі? Білмеймін, мен сыртымнан айтпаса өзім әлі ондай сынды естіген жоқпын, шыны керек. Мен әнді өзім жан дүниемнің рахаты үшін айтамын. Өзімнің ішкі жан дүниемдегі құбылыс барлық сол әнмен шығады ғой негізі. Сол себептен бір не болса да жақсы бағытпен, жақсы дүниемен шығарған қалаймын барынша. Енді бірақ ол менің әлемім, менің орындаушылығым. Мүмкін біреу жақтырып жатар, біреу жақтырмай жатар. Музыкада ұлт жоқ әнде. Сол себептен жан жақты көрсеткім келеді, жан жақты іздегім келеді. Жылдам әнді де заманауи. Енді заманымызға қарай көсілгенімізде дұрыс қой бір жағынан, өйткені қанша дегенмен өсіп келе жатқан ұрпаққа да кішкене бір үлгі болсын. Біздің енді алдыңғы буынға аға апаларымыз өнерде жүр. Барынша жақсы жағын алып, жаманнан жирен жүруге тырысамыз. Сен енді мысалы Ақбота деп таныстырудың керегі жоқ халыққа. Өзінің әсем әуеніңмен, әуезді әніңмен халықты сен бірнеше жыл бұрын баурап алдың. Халықтың жүрегінде өзіндік бір орның бар Ақботасың ғой. Оны бәріміз білеміз әрине. Бірақ сен өзіңді бір сұхбатыңда билей алмайтын әншілердің қатарына қосып қойыпсың. Иә, енді ол шындық. Енді Құдай бермесе не істеймін енді? Мүмкін сен билеп әрі таңғалдырарсың халықты. Жоқ. Халықты таңғалдыру үшін міндетті түрде билеп, орынсыз қылықтар жасап, ондай табиғатымда жоқ. Барым осы өзім ішкі жан дүниемдегі болып жатқан дүниені халыққа ұсыну. Сол менің әнімнен жақсы көңіл күй алса, рахаттанса деген басты мақсатым сол. Тамаша. Ал Ақбота, енді әдемі әңгімемізді жаңа күннің тілшілері дайындаған бейне материалды тамашалап алғаннан кейін жалғастыратын болайық. Эфирде жаңа күн бағдарламасы, тағы да естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі студиямыздың қонағы әнші Ақбота Керімбекова. Ақбота, жаңа әңгімемізді жалғастыратын болсақ ары қарай тағы да, шығармашылықтарыңда қандай жаңалықтар бар? Жоспарларымен бөлісе отырсаң халықпен. Айтып отырмыз ғой, өнерде жүргеннен кейін әрине ылғи да ізденіс үстінде болу біздің парызымыз. Бұйырса, осы бейнеклип түсірілу қазір жоспарда, жұмыс жаймен жасалып жатыр. Ақбота, бейнебаян қандай стильде болады? Кімнің әніне жазылады оның? Біз былтыр жаңағы Ғазизхан Шекербеков деген ініміз екеуміз дуэт жаздырған болатынбыз. Бұл қалай деген сол өзінің әні. Сол әнді көпшіліктен сұрау бойынша сол әнге неге бейнеклип түсірмеске деген ұсыныстар көбейгеннен кейін сол ойладық. Бұйырса, осы қыркүйек айынан бастап берілетін шығар эфирге, Құдай қаласа. Сосын өзім жеке биыл жаздырған жаңаның бірі неге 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 деп аталады. Ізбасар деген осы оңтүстік тумасы ініміз, керемет ән. Сол баяғы өзімнің лирикама қайтадан кіріп халыққа қанша дегенмен сол лириканы сағынады ғой. Ақбота, мына дуэт демекші, кейінгі кезде Ақбота өзінің әріптестеріңмен бірге дуэт айтып жүрсің көптеген. Енді болашақта біз Ақбота Керімбекова дуэт болып кетуі мүмкін бе? Басқа әншілермен бірге. Білмеймін оны. Оны бір алла біледі. Жалпы дуэт әндер енді көпсі ұсыныс болғаннан кейін, көпсіне енді әріптестерің болғаннан кейін қарсылық білдіре алмайсың.
Өздерінен түседі ғой. Көбіне, иә, көбіне өздерінен түседі. Енді мына қазір келген кезде артистер концерттерді араға жыл салып беріп жатады ғой. Сенің концертіңнің жоспары қалай алдағы уақытта? Оған әрине түсінем, қомақты ақша керек концерт өткізу үшін. Соған қол созған мәрт азаматтар бар ма? Әзірге енді мәрт адамдар бар деп айта алмаймын. Болғандай емес. Шүкір дейм Аллаға, әйтеуір халықтың арқасында той тұмалағың бар, концертің бар сыртта, әйтеуір 5-10 тиымыз жинап, жинастырып, Республика сарайында мен былтыр концертін берген болатынмын. Енді бұйырса бүкіл облысты аралап шықсам деген ниет. Қазір кішкене халықтың да жағдайы кішкене бұрынғыдай емес, кішкене қиналыңқырап қалғаннан кейін де бет алып концерт қойым керек екен деп анда-мында бас сұқпаймын. Шынайы шақырып келіңіз бізге деген жерлерге барамын, иә. Ендігі мақсатым үлкен, сол Астана қаласында үлкен жанды дауыста өзімнің жеке шығармашылық кешімді берсем, соған қазір кішкене ақша жинау керек. Тамаша. Бұйырса, оған да жетерміз. Ақбота, сені елдер ер мінезі деп айтып жатады. Өзің қаншалықты қаталсың? Жанұяда. Ер мінезін бәрі қатал емес қой. Ер мінез екенім рас. Енді болды, мен Алла тағалам осы берді осы мінезді. Ұл бала құсап жүретінде, ұлдар құсап, ұлдар мен араласып, ұлдар мен жағдай. Негіз менің ойымша, ер мінезді деген бұл адал, шыншыл, шыншылдықты жақсы көретін қыздар сияқты. Мүмкін солай шығар. Мен сені соған жатқызам негіз, бірақ сен өзіңнің ішкі ойың қалай осыған көзқарасың? Мен өмірде ең жек көретін нәрсе өтірік айту. Өмірде жалпы тек шындық болғанын қалаймын да. Сол себептен де шығар, білмеймін, бәлкім осы мінез кішкене еркек шаруа мінез әлі бар. Сол кейде анам ұрсып жатады, әй қызым жасың келіп қалды, үш балаң да өсіп қалды, өзің әлі ұзар құсып, бала құсып қойсайшы деп кейде. Мен не істеймін, мен туа біткен мінез деп өзгерте алмайсың. Бала тәрбиесіне қалайсың өзіңнің үш балаң бар, анасың. Балалардың тәрбиесінен шыны керек, енді бұл енді айтылып жатыр ғой ылғи да, анамның қолында, анамның тәрбиесінде. Анамның тәрбиесін алса мен жаман балалар болады деп ойламаймын. Рахмет Ақбота, алдағы өміріңе, тек қана өнеріңе, өміріңе, балаларыңа тек қана сәттілік тілейміз. Әумин, әумин. Бізді көрермендерімізге, жаңа күннің көрермендеріне айтатын тілегің болса айта өтсең. Барша елге тек жақсылық тілеймін, бақыт тілеймін. Ең бастысы бәріміз Алладан осы еліміздің амандығын, бала шағамыздың тілеуін тілейік, солай дұрыс болатын сияқты, иә Гүлбаршын. Бір ғана өмір сүреміз ғой жер бетінде, сол себептен барынша қолымыздан келгенше тілеулес болуға, жақсы сөз айтуға, бірімізге жақсы көңіл күй сыйлауға Алла нәсіп етсін баршамызды. Жақсылық деймін, отбасыларыңызда тек той болсын, қуаныш болсын. Осы жақсылықтарыңызда бірге жүре берейік бөлісіп. Тамаша. Студиямызға алтын уақытыңды бөліп келгеніңе үлкен рахмет саған. Сіздерге де рахмет, Гүлбаршын, бақытты.